Ассалаумағалейкум, арнамыздың құрметті көрермендері, еңбек ақысы 62,5%-ға ұлғаяды. Егер сізді осы және басқа да хабарлар қызықтырса, онда арнамызға тіркеліп, видео астындағы бар жоғы бірден лайк түймесін баса кетулеріңізді сұраймыз. Онда бастадық. 2023 жылдан бастап спорт төрешілерінің еңбек ақысы 62,2%-ға ұлғаяды деп хабарлайды Халық үні тілшісі. Биылдан бастап спорт төрешілерінің бір күндік еңбек ақысы 62,2%-ға өсті. Лайықты еңбек ақысыз білікті төрешілер саны өте аз болады. Мәдениет және спорт министрлігінің мәліметінше, бір күндік еңбек ақы мөлшері 8.000 теңгеден 13.000 теңгеге дейін өскен. Сондай-ақ 2024 жылдан спорт төрешілерінің еңбек ақысы тағы 4.000 теңгеден өсіп, 17.000 теңгеге дейін құрайтын болады. Сапалы және адал төрешілік мәселесі спортшыларды даярлау мен спорттық инфрақұрылымнан кем емес. Әрине, лайықты еңбегі ақысыз білікті төрешілер саны өте аз болады. Сондықтан төрешілер мен спорт саласындағы басқа да мамандардың еңбек ақысын көтеру жұмыстары жүріп жатыр, деді МСМ спорт министері комитетінің төрағасы Ербол Мырзабосынов. Егер сізді осы және басқа да хабарлар қызықтырса, онда арнамызға тіркеле өтіңіздер. Сау саламат болыңыз.